Шығыс Қазақстан облысында ішімдікке әуес адамдардың мүлкін заңсыз емденген риэлторлар ұсталды. Олар нотариуспен ауызжаласып 60 миллион теңге пайда тапты деген күдік бар. Полиция қызметкерлері 4 адамды ұстады. Олар өңірде ішімдікке салынған тұрғындарды тауып, жылжымайтын мүліктерін заңсыз емденіп отырған. Әзірге бірнеше пәтердің алаяқтық жолмен өзгенің атына рәсімделген анықталды. Риэлторлар тінту барысында бірнеше баспананың құжаттары, жеке тұлғалардың дербес деректері табылған. Қазір қылмыс іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жәбірленушілерге келтірілген жалпы шығын 60 миллион теңгеден асады. Полицияға барлығы 4 күдікті жеткізілді. Олардың осыған ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоғын анықтау мақсатында тексеру жүргізілуде. Тергеу аса ірі мөлшердегі алаяқтық фактісі бойынша жүзеге асырылды.